yaptırırsanız. Kacırdı. Dağusta bahçıyoruz kacırdı. Toplas ceylan ceylan. Оңтүстіктің полицейлері кезекті есірткіге қатысты қылмысты ашты. Бұл жолы Шымкент қаласының тұрғыны қолға түсіп отыр. Арнайы қызметкерлер 45 жастағы ер кісінің үйінен бірнеше сіріңке қорабына салынған есірткі затын тапқан. Оңтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен транзит жедел профилактикалық іс-шарасын атқару барысында Шымкент қаласының 1971 жылғы туылған азаматты есірткі затын тасымалдайды деген күдікпен тоқтатып тексеру барысында жоғарыда аталған азаматтың мекен жайынан 31 дана сіріңке қорабына салынған есірткіге ұқсас айрықша көк түсті зат тәркіленді. Тәркіленген зат сот сараптамасына жөнелтіледі. Соның нәтижесінде бұл есірткінің марихуана екені, салмағы 140 граммнан асатыны анықталған. Сот сараптамалық экспертиза нәтижесінде жоғарыда 31 дана сіріңке қорабына салынған тәркіленген зат, есірткі заты марихуана, салмағы 141 граммнан астам екені анықталды. Қазір күдікті азамат қамауға алынды, оның үстіне қылмыссыз қозғалып, тергеу ісі жалғасуда. Шымкентте кезекті жол апаты Республика даңғылының аяқ жағына Колос жерасты өткелінен өте берісте болды. Мұнда Toyota Camry және Volkswagen Golf көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, екі көлік те бір бағытта жерасты өткелінен шығып, қалан сыртына қарай бет алған. Volkswagen Golf көлігінің жүргізушісі арттан келе жатқан Toyota Camry қатты жылдамдықпен келіп соқты дейді. Абырой болғанда адамдар аман. Дегенмен екі көлікке едәуір материалды шығын келді. Соққының салдарынан Volkswagen Golf көлігі 180 градусқа бұрылып, жолға қарсы қарап тұрып қалған. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтау үстінде. Таяуда құтқарушылар жасағына 17-ші шағын ауданның тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Пәтерінің ішінде зейнеткер мен оның қызы қалып қойған. Олардың құлыптары бұзылып қалыпты. Оқиға орнына құтқару жасағының мамандары келіп, темір есіктегі құлыпты бұзып ашты. Сөйтіп үй иелеріне есіктің құлпын ауыстыруға кеңес берді.